Соны не дейді, біз бұны қорғауымыз керек, иманды. Оны күтуіміз керек, бағуымыз керек. Сондықтан мынау бүгінгі тақырып Құран тақырып болды. Мына Құранды ашып, ана көз майыңды тауысып, ең болмаса бәрін емес бір бетін оқып кетсем армандау керек адам. Ең болмаса өмірімде Фатиханы арабша оқып кетсем ай шіркін деген арман болу керек бізде. Сондықтан уақыттарыңызды бөліп, мұғалім сәне күніне бір әріппен жаттасаң, 29 күнде 28 әріп жаттап аласың сен. Әр кетсе ар жағында бір айдай тағы тәжбиетіне кетеді, сен сонда екі айда Құранды өзің ежіктеп отыратын адам боласың да. Не төлке ежіктеп, сен балаңа үйрететін боласың. Сондықтан осы естіген нәрсені аманат жеткізу керек үйдегілерге, қисық қабырғаларға, қис айта бермей оларды. Түсіндіңіздер ме? Оны жауап береміз, сұраламыз біз олардан. Өзіміз жаңағаны тыңқиып, тамаққа тойып алып, ұйықтап жататын болады, қозылар болады, лақтар жаңа. Сол сияқты уағызға тыңқиып, тойып аламыз, үйге барып тыныш қана жат, жоқ, ол болмайды. Осы тыңдағандарыңызды, естігендерді оларға жеткізу. Ол да адамның баласы, Құран жаратқан пендесі, оның да Құран оқығысы келетін шығар. Құран оқыт, мұғалім сәне бер. Ұстаз жалда, әйел ұстаз, қайда бар, зіте тап, ұстаз жалда мына балам мен келіншегімді оқытыңды, оқытыңыздар. Ертен анау қорғыздарынан сұлу қорыңыз болады да. Сондықтан жәннатта дейді, ол дүниедегі шынайы сүйген жары, ол үшін қорғыздарынан да сұлу болады, егер екеуі тақуа болған болса. Сондықтан еңбек ету керек, ілім алу керек. Мен осындай Алла тағала мүмкіндікті берді. Мешіт бар, дәрісті алып, сол алған түйгендеріңізді үйге барып жеткізіңіздер. Түртіп алып отырыңыздар, үйге барып жеткізіңіздер. Мына өзің жаңа мешітте жүріп, уағыз тыңдап, оларға да сондай нәрсе мүмкіндік. Болмаса өзің айта алмасаң, арасында алып кеп, ертіп келіп отыру керек өзің мешітке келген. Олар да тыңдасын. Өзіңе жақсы. Анау сіздерге жап жақсы сабақ беремін ғой, үйде сабақ берсек байланысып қаламыз ғой. Метеме осы адамдар тып тыныш тыңдайды ғой мені. Осы сен ақ тыныш тыңдамайсың. Жоқ, үйде сабақ берсең байланысып қаласың жаңа. Мен айтамын, субханалла, сенен деймін, ана бір жамағатым жақ, бір мешіт жамағатым жеңіл деймін да сен. Алла субхана тағала сондай қып бір не қып жаратқанда ерлі зайыптар бір қызық, енді қарап отырсаң бар ғой. Бір өзі бір төбе ғой ол деген бар ғой. Мен айтамын, бір целый жамағат жеңіл деймін да, бәрі тыңдап отырады мені. Осы сен нағып тыңдамайсың. Ана бір шиғы айтады дейді, Мысырда өткен енді 20-шы ғасырда үлкен адамдардың бірі ғой, әйел шайпау мінез болған ғой. Сосын айтып, қарашы, үйге келгенде қадірім жоқ, сен мына халықтың мені қалай қадірлейтінін біл деп айтады дейді. Сосын жұмаға алып барған ғой, адам ана күтіп алған, анау енді әйелдер жаққа кеткен, өзі жұмаға шығып, мінбарға шығып уағыз айтқан ғой жаңа. Сөйтіп қайтып енді мешіттен шығады, адамдар қолпаштайды жаңа. Ол кісіні мынау кезінде жаңа машинасымен көтеріп алған ғой халық. Құрмет деген сондай. Сонда жаңа жолда тоқтатты дейді шопырын. Тоқтап бір мешітке кіріп кеткен әжетханаға. Сөйтіп бұл кісі не істеп жатыр екен деп кеме қойғасын, шопыр артына нелер барған ғой. Барса дейді жаңа үлкен жаңа жәләби дейді ғой, үлкен ұзын қамыстар ғой. Түріп тұстап туалеттің ішін жуып жатыр дейді. Көрдіңіз ба? Шайтанға повод бермеген қандар. Сені біреу асқақтап дәрттеді ме, сразу сындырып тастаған. Нәпсің дегені. Ол ғана біздегі де жалтырап тұрмайды ол жердің нелері. Жылтыратқан жаңа сол ана ішін нәпсін сындырып жатыр дейді, көрдіңіздер ме? Анау нәпсі семіріп кетпеу керек. Түсізім ана сығып ұстау керек оны. Анау жуас аттай қып. Сонда айтады дейді, ай, көрдің бе енді десе айтады дейді. Әйел айтады дейді, сонда ұялғанымдай тыныш отырды, бір өзің айғайладың ғой деп айтады. Соны айтам, бұларға дауа жоқ деген ғой, бұларға дауа жоқ. Ол құтпайды тұр ғой. Сөйтсе айтады дейді, ана қатты қысылдым, жынды адам, бір өзің шығып алдында айғайладың деп айтады дейді. Енді ол уағыз айтқан ғой, мен барға шығып. Сонда айтқан ғой, бұл әйел затына жақпайсыздар. Сондықтан сіздер жақпасаңыздар, барып сабақ беріп едіңіздер. Түсіндіңіздер ме? Отырғызып қойып, оқытып, мұғалім сәнін сұрап, ол орындамайды тапсырманы. Орындамайды. Сразу орындай бастаса еді, кір жудым бейді, ананы істедім, мынаны істедім бейді де. Субханалла, енді бір уақыт тапқа шығасың мынаны жаттап алуға.
Менде қиынның қиыны, мен өзім білем, біраз оқытқан ғой. Қиынның қиыны. Бірақ сабыр керек екен. Бір ұрып шыққың келеді. Жоқ, енді түсінбейді ғой. Айтсаң, және тиші отырмайды, ол сөз қайтарады да. Енді сіздерге не уағыз айтқан кезде үндемей отыра бересіздер ғой. Сондықтан иншалла ол бірақ сонысымен қызық өзі, отбасылық жағдай сонымен қызық өзі. Бәрі де қазақ дан айтқан ғой, ыдыс аяқ салдырамай тұрмайды деп. Сол ыдыс аяқтың сылдырап тұрғандығы да сол өмірдің бір қызығы сол. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан олар да адам баласы, Алла олардың да бір жәннатқа кірсін. Сол жәннатқа кіруіне, мен сенің жәннатыңа кіруіңе себепші болайын. Мен себепші болайын. Мен мына сенің жәннатқа, тозаққа кіруіңе себепші болып қалмайыншы деп айтып отырыңыздар да жаңа. Сенің жәннатың мына менің разылығым. Қойды, сен өзі оқыш, мен саған разы болып өтейін, қойды. Тыңдайсың ба, тыңдамайсың ба?